Сәлем баршаңызға, бүгін сіздермен тез дайын болатын жұмыртқадан жасалған тоқаш дайындаймыз. Бұл дәмді тоқаштар өте тез дайын болады, 15 минутта жасап шығасыздар. Ең алдымен ыдысымызға айранымызды құйып, үстінен содамызды саламыз, және араластырып 5 минутқа қойып қоямыз. Осылай реакцияға түседі, сосын үстінен жұмыртқаларымызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Онымыздың жартысын електен өткізіп саламыз, сосын тағы да араластырамыз. Арасына көк пиязды турап салдым, негізі басқа да ас көктерді салуларыңызға болады. Және піскен жұмыртқаларды осылай ұсақтап тураймыз, оны да саламыз. Және дәміне қарай тұз сеуіп, тағы да араластырамыз. Қалған ұнымызды електен өткізіп, оны да жақсылап араластырып аламыз. Сосын біздің массамыз дайын болады. Ұнымыздың барлығы түйіршіктері кетіп, толығымен араласқанша жасаймыз. Және осындай құймақ секілді сұйық емес, қатты қою емес болып шығады массамыз. Қызып тұрған майымызға қасықпен осылай салып шығамыз, және орташа отқа пісіріп аламыз. Бірінші беті піскен соң, екінші бетін аударып, барлығын солай пісіріп шығамыз. Және піскен тоқаштарды қағаз бетіне салып, майын сіңіріп аламыз. Өте тез уақытта дайын болатын бұл тоқаштарды жасап көріңіздер, өте жұмсақ, ауызда еритін боп шығады. Дәмі деген керемет, ерекше дәм, және тойымды. Тез уақытта таңғы асқа жасасаңыздар өте керемет. Бұны жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деп сенемін. Сіздермен болған нағима ас болсын.